Сәлеметсіздер ме, менің қымбатты көрермендерім, сіздерге мен бүгін өте пайдалы дәмді қызылшадан жасалған өзім күнделікті жасап жүрген екі тағамды жасап көрсеткім келіп тұр. Оның біреуі қызылшаны пияз қуырылып қызылшамен қосылып жасалған салатта, келесі жаңға қосылып қызылшамен жасалады. Оған майонез қостым мен. Сондықтан осыны сіздермен біз болып жасап көрейік. Қызылша деген өте пайдалы көкөніс, біз оны білеміз, бірақ біз оны ұмытып кетіп жатамыз көбінесе. Бүгін мен күнделікті өзім үйде дайындап жүрген екі оп-оңай салатты жасағым келіп тұр сіздерге. Мынау бір пиязды әдемілеп 50 грамм майға қуырып әкелдім. Қазір оны әдемілеп турап, екеуін араластырып бір салат жасаймыз дағы. Келесі салатта мынау жаңғақ. Жаңғақты да балаларыңызға жегізе алмайсыз. Соны ортасына қосып, ана майонез қосамыз ба, сосын мына құралғылардың көмегімен қазір қызылшаны әбден майдалап алайық. Міне мынау әбден қызылшаны турап қойдық. Мына қолмен турадық осынша. Мынаны үлкен күштің үлкен көзінен өткіздік. Мына енді мынау үлкен өзіміз қолмен тураған қызылшаны салайық. Бұған мына бір бас пиязды әдемілеп қуырып келдік. Осының майы жетеді. Бұған майды да ішінгенде қоспайсыз. Бұл тек қана осы күйінде желінеді. Қыстың күні бізге ең керекті салат. Көбімізді біз ұмытып кетіп жатамыз. Мен өзім де ұмытып кетіп жатамын кейде. Негізі бұл өте дәмді пайдалы салат болып есептеледі. Сізге де, өзіңізге де, асқазаныңызға да, ағзаға да керемет пайдалы тағам. Бұл бірінші салат. Мынау екіншісі. Екіншісіне біз мынау үккіштен, үлкен үккіштен өткізген қызылшаны қостық. Енді оған жаңғақты да жегізе алмай жатамыз балаларымызға. Осы жаңғақты қосамыз. Енді оған май қоссаңыз да болады. Майонез қоссаңыз да болады. Қалағаныңыз, үйіңізде балаларыңыз нені қалайды. Майонез жақтырмаса май қосыңыз, май жақтырмаса майонез қосыңыз. Міне осы күйінде керемет салат бұл. Қараңыз. Енді біреуі майлы, біреуі майсыз деген оймен. Мен бұған кішкентай майонез қосып қояйын деп ойладым. Қазір көріңіз майонезбен қалай болатын. Сондай тамаша салаттар екеуі де оп-оңай. Екі ақ нәрсе қосылады. Көп нәрсе қосып жүрмейсіз. Өте пайдалы дастарханыңызда тұрса болды. Оны сорпаға да қосып жіберуіңізге де болады. Бір екі қасық салып жіберіп, екінші тағам жеп атсаңыз да қосып жіберсін де болады. Мен мантыға да бәріне қосып жіберемін. Қамырға да, ет асқанда еттің қамырына да қосып жіберуіме болады. Бәрін жіберемін мен. Міне керемет салат пайда болды. Қазір мына екі салатты да көркемдеп дастарханға алып келеміз. Міне әдемі дәмді қызылшадан жасалған екі тағам дастарханға келді. Біреуі мына жаңғақпен қосылған қызылша. Біреуі мынау пияз қуырылып келіп жасалған қызылша тағамы. Екеуінде мен күнделікті жасап жүрген қызылшаның тағамдары. Сондықтан сіздер қалай жасап жүрсіздер, соны ойларыңызда комментарийде айтыңыздар. Ұнаса лайк басыңыздар. Сіздердің комментарларыңыздың бәріне мен жауап беріп жүрмін. Сіздерді өте жақсы көремін. Астарыңыз дәмді болсын.